Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен Алаяқ нет жобасы, сіздермен бірге Чузеза мен детектив. Және де бүгін біз Құрт kz немесе kz Құрт деген екі парақшасы бар алаяқтар туралы айтқымыз келіп отыр. Бұл жерде жаңағы инстаграмдарында көп подписчик екен, тиктоктарында көп подписчик екен. Адамдарға 1500 теңгеге мармелад немесе қандай да бір товар сатамыз деп, ақша төленгеннен кейін черный список қа тығып тастайды. Сондықтан абайлаңыздар. Так, достар, айтайын, өздерің көрген боларсыңдар, Тиктокта олардың видеоларын жарып жатыр енді. Қанша просмотр ана жақта, 200 000, 100 000, и көбі сеніп, соған заказ беріп жатыр екен. Достар, мен сіздерге айтайын, оған сенбеңіздер. Давайте, достар, барлығымыз қазір аккаунтына кіріп, барлығымыз жалоба лақтырсақ, бір мошенниктің аккаунтын жоятын едік. Так что, достар, аккаунтына жалоба лақтырайық. Және де айта кетерім, оған қалай сеніп отырсыздар? Бокстың ішінде екі горилла дейді, целый набор құрт, целый набор лавистің сағызы және целый набор мармелад. Ол 1500 теңгеге ондай баға жоқ, оларға тиімді емес. Ол жағында ойланып, олардың алаяқ екенін білуге болады.